Елордада Нұрсұң қар байқауының жеңімпаздары марапатталды. Нұр Отан партиясы ұйымдастырып отырған дәстүрлі шарада еліміздің барлық аймақтарынан бұқаралық ақпарат өкілдері 220 туынды ұсынған. Биылғы байрақты бәсекенің өзіндік ерекшелігі де бар. Тұңғыш рет радиожурналистика саласының майталмандары мен сыбайлас жемқорлық мәселесін қаламына арқау еткен азаматтардың еңбектері бағаланды. Бұдан бөлек ел дамуына өлшеусіз үлес қосып жүрген телеарна мен газет тілшісі, ақпарат агенттігі өкілі және талантты блогер анықталды. Сондай-ақ дүбірлі додада хабар агенттігі де топ жарды. Агенттіктің бас продюсері Ренат Кертаев ақпарат саласының үздігі төсбелгісін иемденсе, басқарма төрағасы Айдос Үкібаев қазақстандық журналистикаға қосқан үлесі аталымы бойынша марапатталды. 100-ден жүйрік шыққандарға құрмет грамотасы мен 1 миллион теңге көлемінде ақшалай сыйақы табыс етілді. Мен хабар арнасында 18 жыл қызмет етіп келеді екем. Осы 18 жылдың ішінде мынау менің алып тұрған тұңғыш алғаш кәсіби марапатым екен. Нұр Отан партиясы дәл осы күні біздің еңбегімізді 18 жылдың ішінде нақты әділ бағалады деп ойлаймын. Сондықтан партияға үлкен рахмет. Және де бұл марапат біздің бүгінгі күні 1400 адам хабар агенттігінде қызмет ететін болса, осы біздің әрбір команданың мүшесінің осы марапат деп сенемін.